Қару ұрланған үшін 24 жастағы алматылық ұсталды. Полиция қызметкерлері жедел іздестіру шаралары барысында кей есімді азаматтың үйіндегі тегіс ұңғылы мылтық жасырып жүрген анықтады. Ол қаңтардағы жаппай тәртіпсіздіктер кезінде камера дүкенінен ұрланған. Біз просто қасынан өтіп барады, адамдар кірген көрдік, содан кіріп көрдік. Мылтық және бірнеше патронды алған жастар оны бақшаға көміп тастаған. Полицейлер оқ дәрілерді тәркілеп сараптамаға жіберді. Аталған дерек бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды.